армысыздар құрметті біздің көрермендеріміз қадірлі замандастар тікелей эфирде айнұр әбдірәсілқызы халықаралық дәрежедегі емші парапсихолог дінтанушы ғалым коуч және психолог көптен бері сіздермен жүздеспедік қазір мен сіздерге қысқа ғана бір жаңалықты хабарлау үшін тікелей эфирге шығып отырмын жаңалығымыз сол өздеріңіз білетіндей бізде көптеген жаңа емдік курстар және басқа да сан алуан курстар іске қосылды соның ішінде біздің еліміздегі ең көп сұраныс ең көп қажеттілік арақ пен құмардан ойын құмарлықтан есірткіден арылту мәселесі болғандықтан осы бағытта ізденіп жүрген адамдар көп болғандықтан біз арнайы курс ашпақпыз ең алдымен оқырмандарымыздың құлағына алтын сырға дейміз бұл курсты бір апталық курсты кез келген ықыласы бар қабілеті бар адам игере алады әрине психологтар үшін педагогтар үшін халық емшілері үшін медицина мамандары үшін өте ыңғайлы келеді бірақ жалпы қабілет қасиетіне қарай кісі талғамайтын курстардың қатарында сонымен бұл курста не үйретіледі курстың мерзімі 6 күн болады ол шамамен 12 ақпанда астана қаласында біздің орталықта басталады осыған дейін де орталығымызда қызмет етіп жүрген әрі білікті психотерапевт әрі емші әрі остеопластикалық массаждың шебері осы курсты жүргізеді бұған дейін бұл курс бір рет жүргізілді бірақ біз оны халық емшілеріне арналған психология курсынан кейін жүргізген болатынбыз соның артынша іле шала сол курсқа қатысқан адамдар көптеп өтініш білдіргендіктен жүргізуімізге тура келді көп адамдар қатысты өйткені бұл өте қажет нәрсе қазір арақ пен құмардан арылу деген ойын құмарлықтан арылу дегеннің өте ауыр өте көп кездесетін мәселе екені белгілі кейбір адамдар әдеттегідей тек қана өзі үшін өзінің отбасы үшін ғана оқығандар болды бірақ бізге келетіндердің барлығы да халық емшілері болғандықтан олардың алдына дәл осы арақ пен құмардан арылу мақсатында келетін адамдар көп болғандықтан олар арнайы кәсіби түрде оқып кетті және бұл курстың барысында бірінші кезекте бұл курстың барысында арақтан арылту ойын құмарлықтан арылту нашадан есірткіден арылтудың психотерапиялық әдістері үйретіледі яғни тәжірибелік жолы кез келген адам игере алатын қарапайым түрде ең нақты деген ең қажетті деген әдістері үйретіледі онымен қатар біздің емшілік курсында өздеріңіз білетіндей дем салудың бүкіл тәжірибесі үйретіледі ислам аясындағы емші шәкірттерімізге ол жақсы таныс қажет адамдар болса оны қосымша үйретуге болады және ең бастысы осы курстың құрамында остеопластикалық массаждың ең жоғарғы деңгейі болып табылатын шығыс энергетикалық массажы үйретіледі бұл массаждың берері сол ішімдікке салынған адамдарда олардың қан тамырлары қаны қоюланғандықтан қан тамырларында көптеген бөгелістер кептелістер пайда болғандықтан қанның жүруі нашарлайды ол жүрекке де миға да кері әсер етеді ал енді тәуелділікке түскен басқа жандарда мысалға ойын құмарлыққа түскен жандарда мидың функциясы өте нашарлайды ойлау жүйесі бір жақты болып қалады бұндай нәрсе алкоголизмге салынғандарда кездеседі сондықтан бұл шығыс энергетикалық массаждың ерекшелігі сол қан тамырларын аша отырып яғни бастағы бас сүйекпен де жұмыс істей отырып оған қоса жүрекпен басты байланыстыратын қан тамырларымен де жұмыс істей отырып солардың жолдарын ашатын тынысты жақсартатын қан тамырларын жұмысын жақсартатын және қанның жүруін тездететін жалпылама тілде блок деп айтылатын яғни әртүрлі бөгелістер кептелістерден болған нәрселерді алып тастайтын мүмкіндіктерді жасайды сол мүмкіндіктерді үйретеді сондықтан психотерапиялық курс пен остеопластикалық массаждың жоғары курсы яғни шығыс энергетикалық курсы үнемі бірге жүреді бірге жүргенде ғана олар толыққанды нәтиже береді сондықтан біздер осы екі курсты біріктіре отырып 12 ақпан кезінде бастамақпыз осы бастан хабарласуларыңызға болады ертеңгі күннен бастап тіркелулеріңізге болады админ арқылы тіркелесіздер админнің номері бұйырса осы біздің видеоның соңында сақталады және админнің номері өздеріңіз білетіндей жоғарыдағы айнұр парапсихолог деген біздің профилімізде де сақтаулы тұр
сондықтан осы мәселені хабарлап қоюды жөн көрдік. Уақыт аз қалды, тіркелгендеріңіз жөн. Адам саны шектеулі болады әдеттегідей, өйткені өзіміздің орталығымыздың сыйымдылығына байланысты болады. Және бұл таза тәжірибелік курс болғандықтан, қолма-қол үйрету керек болғандықтан, аздау санды адамдармен жұмыс жүргізуіміз қажет болады. Сонымен қатар, біздің психотерапевт маманымыз осының барлығын үйрететін, көрсететін маман, ол көп ұзамай шетелге кететіндіктен біржола өзінің оқу жұмыс мәселесімен осы курсты неғұрлым көбірек адамдар үйреніп қалса екен дейміз. Өйткені көп адамға керек дүние. Арақтан арылу, есірткіден құтылу, ойын-құмарлықтан арылу біздің еліміздегі ең өзекті мәселелердің бірі. Өте көп адамдар осыны үйренсе екен дейміз. Сонымен негізі курсты жоғарыда да айтып өттік, тағы бір қайталағым келіп отыр. Ықыласы бар адам, қабілет қасиеті бар адам, кез келген адам үйгере алады. Ал енді жалпы курс кәсіби мамандық ретінде психологтар үшін өте жақсы, педагогтар үшін, халық емшілері үшін және медицина мамандары үшін анағұрлым оңай және өте жетілдірілген түрде жұмыс істеуіне мүмкіндік береді. Сондықтан осы мәселені айтқымыз келіп отыр, 12 ақпаннан курс басталады, бір апта деңгейінде жүреді. Оған қоса осы бастан айтып қоюды жөн көрдік, қаншама адамдар бізде емшілік курстан қалып қойып, кейін хабарласып, немесе дер кезінде лайықты іріктеуден өте алмай қалып жатады, енді қашан болады деп деген сұрақтардан дайрект қайсады. Сондықтан келесі емшілік курсы бұйырса, осы наурыз айында басталады, бәлкім біздер оразаның алдында 4-9 наурыз кезінде өткізерміз. Оны келушілермен ақылдасып шешеміз, бәлкім егер келушілер солай деп шешіп жатса, онда 20-27 наурыз аралығында өткізуіміз де мүмкін. Бұл сол іріктеуден өтіп жиналатын, арнайы чатта бас қосатын өзіміздің болашақ емшілерімізге байланысты болады. Емшілік курсына кім қатыса алады, ол туралы біз сан рет айтқанбыз. Біріншіден, емшілік қасиеті бар, бірақ әлі бастамаған тұлғалар, яғни әдетте сенің қасиетің бар, ұстауың керек дейтін тұлғалар қатыса алады. Екіншіден, емшілікпен айналысып жүрген, бірақ білімін жетілдіргісі келетін, немесе құжат алғысы келетін, құжаты жоқ мамандар қатыса алады. Үшіншіден, тек өзі және отбасы үшін, бала шағасы үшін ислами емдеу әдістерін үйреніп, Құран мен демсаудың бүкіл жүйесін жосығын үйреніп, қала берді емшілікке қатысты көп деген мәліметтерді толығымен біліп, әруағы қайсы, жыны қайсы, шайтаны қайсы, періштесі қайсы, бәрін ажыратып, әртүрлі зиянкестерін қалай сақтануға болады, соның барлығын үйрене отырып, рухани дайындық, физиологиялық дайындық, психологиялық дайындықтың бәрінен өткісі келетін, жеке өзі үшін үйренгісі келетін тұлғалар да қатыса алады. Емшілік курсы сол жоғарыда айтқанымыздай наурыз айында өтеді. Әзірге 4-10 наурыздың аралығында немесе 20-27 наурыздың аралығында деп отырмыз. Іріктеу ертең таңертеңнен бастап ашылады. Психотерапиялық курсқа да іріктеу ертең таңертеңнен басталады. Сондықтан админмен хабарласып, тез арада осы курстарға жазылып қалуға үлгеріңіздер. Өйткені одан кейінгі аралықта көптеген үлкен үзілістер болады. Оны өздеріңіз білесіздер. Ал біз жақын арада өзіміздің үлкен тойымызды, құрылтайымызды өткіздік. Біздің қауымдастығымыздың, республикалық деңгейдегі қауымдастығымыздың 12 бірдей филиалы бар үлкен ордамыздың 2 жылдық үлкен мерейтойы өтті. 2 жылдық жасалған жұмыстарымызға есеп бердік, болашақ бағдарламамызды бірге жасадық, 2 жыл бойы жанымызда болған, біздің жұмысымыздың алға басуына үлес қосқан көп деген өзіміздің емшілерімізді марапаттадық, сондай бір мерейлі тойымызды өткіздік. Және 11-ші буын емшілерімізді шығарып салдық. Одан кейін жоғарыда айтып өткендей психотерапиялық курстың ең алғашқы буынын түлеттік. Шығыс энергетикалық массажының ең алғашқы бітірушілерін шығарып салдық. Емдік массаждың кезекті бітірушілері тағы да осы кезеңде бітіріп шықты. Сондықтан орталығымыз жаңалыққа толы, жұмысымыз өте тығыз, соның салдарына сіздермен көп байланыса алмай жатырмыз, эфирге көп шыға алмай жатырмыз, оған кешіріммен түсіністікпен қарарсыздар, бұйырса алдағы уақыттарда толыққанды эфирге шығып бас қосып тұруға тырысамыз. Әзірге сіздерге хабарландыру сол 2 курс, мүмкіндігінше жылдам жазылып тіркелгендеріңіз жақсы, орын саны шектеулі. Ал курсының пайдалылығы өте жоғары, ең мықты кәсіби мамандар тарапынан берілетін курс. Әзірге осымен эфирді аяқтауды жөн көріп отырмын. Тыңдағандарыңызға көп-көп рахмет. Аман есен болыңыздар.